Менің жатырым, менің ережелерім, күштің жынысы жоқ. Ана болу міндет емес. Келін не ваша рабыня, қызға 40 үйден бостандық. Адамның көзі үйреніп, ет өліп кетеді. Күн сайын біздің рухани құндылықтарымызға, қазақы дүниетанымымызға, ой санамызға шабуыл жасалуда. Сондай шабуылдардың бірі кешегі гендерлік теңдік тақырыбымен әйелдер құқығын қорғауға арналған шеру. Шынымен бұл әйелдер құқығын қорғайтын шеру ме? Жоқ әлде бұның астарында біреудің сайқал саясаты мен жымысқы ойлары жатыр ма? Шеруде біржыныстылардың бір-біріне үйленуін қолдайтын, жезөкшелердің құқығын қорғайтын ЛГБТ ұйымының жалаулары, сол жалаулар түстес сыртқы киімдер мен шарфтер, лозунгтер көптеп кездесіп жатты. Енді жел қайдан соқты, сөз қайдан шықты, соны бағамдайық. Таяуда ғана Еуропарламент депутаттары Қазақстандағы саяси жағдайды сынап, санкция салуды ұсынған болатын. Ол құжаттың ең сорақысы мынау. Қазақстандағы ЛГБТ өкілдері қайта-қайта сотқа жүгініп, Қазақстанда әлеуметтік теңсіздік бар екенін айтыпты. Олардың шағымы былай екен. Қоғамда қамқорлық жоқ. Тіпті құқық қорғау органдары олармен қалай сөйлесу керек екенін білмейді екен. Олар сол үшін полицияға арнайы курс оқу қажет деп санайды. Ал керек болса. Бұл акцияның ұйымдастырған Феминита феминистік тобының белсенділері және негізін қалаушылар Жанар Серкебаева мен Гүлзада Сержан. Менің атым Гүлзада Сержан. Біз феминита, лесбиян, бисексуал, квир, транс әйелдер құқығын қорғаушы феминистерміз. Сонымен қатар, секс жұмыс жасап жүрген әйелдердің адам құқығы, қадір қасиеті бар екенін баса айтамыз. Қазақтың ұлттық киімін киіп алып, қазақы танымыңа, ұлттық құндылықтарыңа балта шауып жатқандарға не дерсің? Шынымен олар айтқандай, Қазақстанда әйел құқығы тапталып жатыр ма? Жоқ. Қазақ әу бастан сүйген жарын құрметтеп, ананы ардақтап, қызын төрге отырғызған халық. Қыз жасауын жылдап жинап, сәнімен, салтанатымен ұзатып салған. Тапқан күмісіне неше түрлі әшекей бұйымдар соққызып, тіпті қыз мінетін аттың ер-тұрманын да күмістеп жарқыратып ұстады емес пе? Қазақтың ұлттық әдебиеті мен тарихында мұндай мысалдар көптеп кездеседі. Қыз жібекті ойласаң нең кетеді, орамалы тұрады 500 жорға деп әндеткен қазақтың бүгін қызын қорлап, құқығын таптады дегенге адам сене ме? Ең өкініштісі, феминита тобының қатары күн сайын ұлғайып, оны қолдайтын жастар күн сайын артып келеді.